Освенцим концлагерінен қашып шығып кездейсоға маңғалған Ақжолтай жандардың бірі Леонид Дьячков. Ардагер бүгінде Қостанайда тұрады, жан түршігерлік зомбылықтарды бастан кешкен қария әлі тың би үрмесіне қатысады. Футбол ойындарын көрі үшін сапарға жиі шығады. 90 жасқа келген ардагердің тағылымды өмір жолын тілшіміз баяндасын. Леонид Дьячковтың балалық шағы соғыстың ең ауыр кезеңдеріне тап келді. Неміс әскері Украина жерін басып алғанда 14 жасар жеткіншек тұтқынға түсті. Освенцим концлагерінде бізге күн сайын медициналық тәжірибелер жасайтын деп ескалады қария сол бір зұлмат жылдарды. Таңертең қу сүйегіміз ғана тұрамыз. Кешке таман үрлеген шардай домалақ қылып қоятын. Бетіміз ісініп тұрады. Дәрігері әйел мен еркек және аудармашы бар. Түрлері сондай сұсты. Көргенде зәре ғытымыз қалмай үрейленіп, қуысқа тығыламыз. Аудармашы еден жуатын ағашпен тартып шығарып алатын. Сынақтың небір түрін көрген жасөспірім Освенцимнан жұмысшылар лагеріне ауыстырылады. Осы жерден інісімен бірге қашып шығады. Адасты, қиналды, әйтсе де мойымат. Бауырын үйіне жіберіп, өзі әйелдер дивизиясына көмекші болуға шешім қабылдайды. Кілең әйелдер әйтсе де шеттерінен сен тұр мен атайын дейтін мұқтылар еді. Қайсарлығы таң қалдыратын. Ленинградты бомбалап жатқан ұшақтарды атқыладық. Қалаға жау ұшақтарын жібермейтін біз. Соғыс аяқталған соң Леонид Дьячков байланыс училищесін бітіріп, радио станса басқарады. Мәскеуге арнайы шақыртумен барып, парашют спортынан дәріс береді. 98 рет әуеден парашютпен қарғыдым деп ескалады қария жастық шағын. Кейін Қара теңіз флотында байланысшы болып істеді. Тың көтерілген жылдары қазақ жеріне келіп, элеваторлардың құрылысына үлес қосты. Біз көрген қиындықты енді басқа бермесін. Бейбітшілікті бағалаңдар деп өсиет айтады қария. Абылай Маудан, Пермек Мухамедияров, Қостанай. Хабар 24.